Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқы ассамблеясының 31-ші сессиясында конституцияға өзгерістер енгізу үшін жалпы халықтық референдум өткізу керектігін атап өтті. Осы мақсатта Сарап клубының мүшелері мен саясаттанушылар өңірлерге шықты. Қоғам белсенділермен кездесіп, жаңа Қазақстан құрудағы негізгі мақсат міндеттер жайында айтады. Дәл осындай жиын Петропавлда да өтті. Референдум уақыт талабы. Мемлекет басшысының қоғамды либерализациялау және демократияландыру туралы шешімі конституцияға түзетулер және президенттік өкілеттілікті шектеу түрінде айқын көрініс алған. Демократиялық қағидаттарын іске асырылуы жаңа деңгейге өтпек. Конституциялық реформаға сәйкес облыс әкімдері президенттің бірнеше кандидатурасы және барлық деңгейдегі депутаттардың дауыс беруі негізінде таңдалады. Яғни облыстық мәслихаттың ғана емес, аудандар мен қалалардың депутаттары да дауыс беруге қатыса алады. Күрделі ауқымды саяси өзгерістерді өтіп жатыр. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, біздің президентіміз, жаңа Қазақстанды бірге құрайтын екінші республиканы жасайық деді. Қоғам жалпымыздың халқымыз президентімізді қолдап, ұсыныстарын өте жақсы қабылдап жатыр. Ал мемлекет басшысының барлық ұсыныстарын жүзеге асыру үшін конституциямызға бір қатар өзгерістер енгізілуі керек. Мәселен, өңірімізге келген жұмыс тобы бүгінгі күні ата заңымыздың 33 бабына түзетулер әзірледі. Бұл тұтас конституцияның 1/3 бөлігі. Қазіргі таңда бұл жоба конституциялық кеңестің қарауына жіберілді, дейді саясаттанушылар. Бүгінгі біздің басты мақсатымыз осы отырыс арқылы ел азаматтарына, жалпы қарапайым халыққа бұл конституциялық өзгерістер не алып келеді, бұның мәні неде, бұл қандай өзгерістер, бұдан қандай пайда болады деген сұрақтарға жауап алу. Сонымен қатар, қазіргі мына конституциялық реформаның басты маңызы бұл ең біріншіден суперпрезиденттік биліктен классикалық президенттік билікке өту, парламенттің жаңағы ықпалын күшейту, одан кейін адам құқықтары бойынша мысалы конституциялық сот деген жаңа бап пайда болатын болады. Одан кейін жергілікті өзін өзі басқарудың жаңа өкілеттілігін кеңейту үшін міне осыған байланысты да президенттің өкілеттілігін шектелу көзделіп отыр. Бұл тек саясат үшін ғана емес, геосаясат үшін де үлкен оқиға. Қазақстан халқы конституцияның негізгі баптарына өзгерту енгізу бойынша шешім қабылдай алатындығы өте маңызды. Президент айтқандай, әділеттік пен тәртіп біздің өмірімізді айқындайтын нақты факт. Жалпы елімізде мұндай референдум соңғы рет 25 жыл, яғни 1995 жылы өткізілген. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.